саламатсыздар ма студенттер бүгінгі бірінші дәрісіміздің тақырыбы мәліметтер қоры және ақпараттық жүйелердің негізгі ұғымдары. Жалпы бүгінгі қарастырылатын мәселелерге тоқталып өтетін болсақ бірінші мәліметтер қоры ұғымы екінші ақпараттық жүйелердегі мәліметтер қоры үшінші мәліметтер қорының жіктелуі мәліметтер қоры деп отырғанымыз ақпараттық технологияда үлкен рөл атқарады және үлкен көлемді ақпараттарды автоматты түрде өңдеудің маңызды құралы болып табылады мәліметтер қоры мәліметтермен жұмыс істейтін қарапайым және ыңғайлы құрал сонымен қатар өндірістің әртүрлі салаларында қолданылады мәліметтер қорының мүмкіндіктері мәліметтер қорының реляциялық жүйесі теориялық тұрғыдан жасалынып және жүзеге асырылғаннан кейін едәуір артты мәліметтер қоры ақпараттық жүйенің негізі оны өңдеудің объектісі болып табылады енді мәліметтер қорының анықтамасына тоқталып өтетін болсақ мәліметтер қоры дегеніміз ақпараттық жүйенің өңделетін объектісі қоғамның қандай да бір саласындағы немесе оның бөлігіндегі нақты объектілер туралы мәліметтердің жиынтығы жалпы мәліметтер қоры ұғымы алпысыншы жылдардың соңына қарай пайда болды осы уақытқа дейін берілгендерді өңдеу сферасында тек берілгендер файлы және берілгендер жиынтығы туралы ғана айтылып келді мәліметтер қоры түсінігімен мәліметтер қорын басқару жүйесі түсінігі тығыз байланысты яғни мәліметтер қоры деп отырғанымыз ол реттелген мәліметтердің жиынтығы болса қандай да бір саладағы мәліметтер қорын басқару жүйесі деп отырғанымыз осы мәліметтер қорын өңдеуге арналған ә, программалық жабдық мәліметтер қорын басқару жүйесі жаңа қордың құрылымын құру оны мәліметтермен толтыру мәліметтерді редакторлеу және ақпараттарды визуалдауға арналған программалық жабдықтар кешені базаның ақпаратын визуалдау деп берілген критерийлерге байланысты көріністегі мәліметтерді іріктеуді оларды ретке келтіруді толықтыру және шығару құрылғысына беру немесе байланыс каналдары бойынша жіберуді түсінуге болады мәліметтер қоры бұл ең алдымен кестелер жиынтығы ә, яғни ә, мәліметтер қорының ең негізгі объектісі бұл кесте болып табылады сонымен қатар мәліметтер қорына процедуралар және басқа да объектілер қатары кіреді кестенің аты идентификатор болып келеді ол арқылы кестеге сілтеме жүреді кестенің бағандары сол немесе басқа объектілердің характеристикаларына яғни өрістерге сәйкес келеді әрбір өріс сақталған мәліметтердің аты мен типі арқылы сипатталады өрістің аты ол идентификатор әр түрлі программалардағы мәліметтерді манипуляциялау үшін қолданылады ал өрістің типі мәліметтер өрісінде сақталғандардың типтерін сипаттайды типтер мысалы жол сан үлкен тексттер кескіндер тағы сол сияқтылар болуы мүмкін жалпы типтер жүйесі туралы алдағы дәрістерде толық тоқталып өтетін боламыз енді қоғамдағы мәліметтер қорының мысалдарына тоқталатын болсақ мысал ретінде студенттер туралы мәліметтер қоры қызметкерлер туралы мәліметтер қоры үшінші банктегі мәліметтер қоры төртінші металл және оны балқыту жөніндегі мәліметтер қоры яғни металлургияны мысалға алатын болсақ емханадағы мәліметтер қоры медицина саласы бойынша білім саласында кітапханадағы кітаптардың мәліметтер қоры тағы сол сияқты қоғамда кез келген салада мәліметтер қорының мысалдары өте көп мысалы студенттер туралы мәліметтер қорын қарастыратын болсақ кез келген жоғарғы ор, немесе орта оқу орындарында студенттер туралы ақпараттар белгілі бір жүйеге келтіріліп реттеліп арнайы қорда сақталады бұл не үшін қажет қандай да бір студент туралы ақпаратты тез оңай тауып алу үшін осы қорларды қолданамыз яғни арнайы программалық жабдық көмегімен кез келген уақытта жылдам тауып алу мүмкіндігі қарастырылған мәліметтер қоры бұл ақпараттарды сақтауға арналған құрылым алғашқы кезде яғни мәліметтер қоры түсінігі жаңадан қалыптаса бастаған жылдары бұл қорларда тек қана мәліметтер сақталып жүрді бірақ бүгінгі күнгі мәліметтер қорын басқару жүйелері өз құрылымында тек қана мәліметтерді ғана емес сонымен қатар тұтынушылармен немесе басқа да программалық ақпараттық кешендермен қарым қатынас жүзеге асырылатын әдістерді де орналастыруға мүмкіндік береді Әдістерде деп отырғанымыз бұл программалық код осылайша біз қазіргі заманғы мәліметтер қорында тек қана мәліметтер ғана емес сонымен бірге ақпаратта сақталады деп айта аламыз яғни ақпараттық жүйелердің құрамына тек қана мәліметтер қорлары ғана кірмейді тек қана мәліметтер емес сонымен қатар оны өңдеу әдістері де кіреді мәліметтер қоры сақталатын ақпараттың сипатына сақтау әдісіне және құрылымына байланысты жіктеледі бірінші сақталынан ақпараттың сипатына қарай фактографиялық және құжаттық болып бөлінеді екіншіден ақпараттарды сақтау әдісі бойынша орталықтандырылған және бөлектелінген деп бөлінеді үшіншіден ақпаратты ұйымдастыру құрылымы бойынша иерархиялық желілік реляциялық деп негізгі үш топқа бөлінеді жалпы бұл ә, мәліметтер модельдері яғни ұйымдастыру құрылымы негізгі үш түрін ғана айтып отырмыз бұлардан басқа постреляциялық және объектілі бағытталған деген түрлері де кездеседі бірақ практикада жиі қолданылатын құрылым осы үш түрі яғни иерархиялық желілік реляциялық жалпы бұл ақпараттарды жіктелуін мәліметтер қорының жіктелуін алдағы уақыттағы дәрістерде толық ашып қарастыратын боламыз назарларыңызға рахмет